қазақ халқы Қарақалпақ жеріне қалай барғандарын азғантай баяндап өтейін. 1920 жылдардан бастап қазақ халқының басына бұлт үйірілген заман болды. Бұл аласа бірінші аласа азаматтарын қуғын сүргінге ұшыратып, ату жазасына беріп, алаш азаматтарын Ахмет Байтұрсынов, Сәкен Сейфуллин, Тұрар Рысқұлов сияқты көптеген азаматтардың бәрін ату жазасына жіберілген заман болды. Ашаршылықты қолдан жасаған заман болды да, азық түлік мал жағынан, жер жағынан бәрін тартып алып, орыстардың жағынан үлкен шығынға ұшыратты. Қолдан ашаршылық жасаған заманда 1928 жылы қазақ халқында 1 миллионға жуық мал болған, қазақ халқының қолында болған 41 миллионға жуық мал. 1933 жылы келіп 4,5 миллион мал қалған. Ашаршылықтан қырылған халықтың саны 1933 жылға келіп 1,750,000 жуық қырылған деп тұрып, орташа деректермен айтылып отырыпты да. Сол замандар мына бассау алып, кімі Қытайға, кімі Иранға, Түркияға, Иракқа, басқа мемлекеттерге дүниежүзінің бәрін тартай шашылып кеткен заманында мына Қарақалпақ жеріне біздің қазақтардан 1 миллионға жуық қазақ кіріп барған. Сонда дейді, мына Қарақалпақ жеріне барған кезде мына өсіп тұрған бидайларды қолменен сыпырып жеп, халық сондай ашаршылығы сондай болған, мына аштығы, кімі жолда өлген жете алмай, кімі сондай заман болған кезінде мына Қарақалпақ халқы үлкен аталарымыздың айтуына қарағанда үлкен көмектер берді дейді. Сонда 1 миллионға жуық халықты мына Қарақалпақ халқы аштықтан аман алып қалды деп отырыпты. Ол кезде өзінің мынау жүгеріден істелген зағара деген наны бар, өте тиімді, өте күшті нан. Солардан бері мына жерінде суы бар, дәл Амудәрияда суы бар, не бар, мына балықтарынан халықтың өз туысқанындай қабыл алды дейді. Үйіндегі мына бір жапырақ нан баласына беріп отырған, соны жасын бөліп беріп, жақсы қарсы алды деп отыр, сөйтіп мына шалдар айтып отыратын еді. Сол замандары, сол жақсылықтарды, біз Қарақалпақтың жақсылықтарын ешқашан ұмытпаймыз, ұмытпауымыз керек деп біздің үлкен ақсақал шалдарымыз қайта-қайта айтып отыратын еді. Осыны балдар естен шығармаңдар, осы аштан алып қалған халық мына біздің Қарақалпақ халқымыз деп келгенде, біздің туысқан Қарақалпақ қазақ бір туысқан бауырымыз деп өз інісіндей, өз ағасындай келіп қарсы алды деп отыратын шалдарымыз. Соның бер жағында мына жасағанымызда біздер белгілі, біздер көргелі заманда мына Қарақалпақ халқымен біздер тең тату жасадық, ағалы інілі болып, бір туысқан болып. Бұл жерде Қарақалпақ халқы, сен Қарақалпақсың, сен қазақсың деген сөздер айтылған жоқ, біздер бауырымыз, бір туысқанбыз деп айтылатын еді. Көп қазақ азаматтары үлкен жұмыстарды істеді, министрлер болды. Мына Қасым Нұрымбетов деген Төрткүл районын көп жылдар басқарып отырды келіп. Ағатай Әділов деген ағамыз Тақтакөпір районының көп жылдар директор болды, герой болды. Мына Әлім Примов деген ағаларымыз үлкен жұмысты істеп, мынау Санбай Қошмарасов деген ағаларымыз халық қаһарманы, социалистік тұруда деген еңбек ерлерін алды. Біз мына естір тарқағанша тату тәтті жасап өмір сүріп келіп едік. Орынбасар Камалов, мына Тәтібаев деген ағаларымызда көп жыл еңбек етіп келген, жоғарғы лауазымда жұмыс істеп келген адамдар еді. Мына біздерге бір кездері мынау Хақымбек Салихов ағамыз Қарақалпақстанды басқарып тұрды 1-2 жыл. Сонда Қарақалпақ халқының өзі де мына біздің өзіміз туысқанымыз келді, қазақ келді деп біреуге айтып көрген жоқ, сондай тату тәтті жасайды деп мына неге деймін. Мына естір тарқағасын барып азғантай өзгерістер болды. Мына Каримов келді де мына қазақтардың көбісін алып тастады орындарына, министрлерді алып тастады. Қазір білмеймін енді министрлер бар ма жоқ па. Мынау Құдайберген Аминов деген ағаларымызды қамады, мына қораларына не салып, жаңағы автоматты салып қойып, сен автомат сақтап отырсың деп осындай көп қуғын сүргіндерге ұшыратты келіп.
Одан кейін де мына мектеп директорын қоятын болса да өзбектен рұқсат сұрап қойылатын кез болды. Мына мен өзім айтып ойлаймын, мына біз баяғы аталарымыздың айтқаны мына ашаршылық заманында келгенде қаралпақтардың қандай көмек көрсеткені, қандай жақсылықтар істеген біз ешқашан ұмытпаңдар балдарым деп осыны қайта-қайта айтып отыратын еді. Мінекей қазір қазақ қой мына қаралпақтардың өздерін жұмысқа алып тастап мына көптеген бас көтеретін азаматтарын қамауға салып баяғы біздің 28-ші жылдары келген күндер мына қазіргі қаралпақтың басына келіп тұрыпты деп мен ойлаймын. Себебі мына Қарақалпақстанның өзі конституциясы бар, гербі бар, туы бар өзінің конституциясында мынандай деп жазылған екен. Қарақалпақстан Республикасы Өзбекстан составына қай уақытта шығам десе ақысы бар деген конституциясында бар екен бұлардың да. Бұлар баяғы 90-шы жылдары 2013 жылға дейін составына қарауға қол қойылған екен. Сол кезде мынау Шамшесов деген ағаларын бөлек шығам дегенде Кореев жағынан өлтіріп жіберіп, одан кейін мына жасыл күндерін мына белгілі адамдарды қамаққа салып, қинауға салып Өзбекстан өз зұлымдықтарын көрсетіп келе жатқан жайы бар қазір. Мына біздің қазақтар 16-17 районының бәрінде түгел қазақтар болды. Мына Тақтакөпір, Қоңырат, Шоманай, Ерліқала, арғы төрткүлге дейін бәрінде қазақтар болды. Жаңа айтып өткенімдей Қасым Нұрымбетов неше жылдар төрткүл районын басқарып, оның мынау Қызыкеткен деген поселкі бар. Сол Қызыкеткен поселкісінде 35 мың халық тұратын еді сол жерде. Сол жерде екі мектеп болатын еді, Макаренко, Курбская деген мектептер, сол қазақ мектебі еді. Сол жерде оқыған балдар 80-ші жылдың бергі 90-ші жылға жақындағанға дейін қазақ мектебі болды. Мына қарақалпақ қыз жігіттері, қарақалпақ балдары, өзбек балдары, орыс балдары бәрі сол қазақ тілінде бітіріп шықты сол замандары. Сонда біздер постсовет дейміз, мына учаске бойымыз түгел қазақ болып еді сонда. Бірақ біздерде бір сөз болды, мына қаралпақ, қазақ деген бір сөз айтылмайтын еді. Бәріміз бауыр туысқанбыз деп айтылатын еді. Енді 100 жылда ел жаңа дейді, мына әр елдің басына әр жылдары келіп мына осындай қайғылы заттар түсіп тұрады. Мен ойлаймын, баяғы біздің 1928 жылда 33 жылға түскен күндеріміз осы қаралпақтың қазір күн басына келіп отыр деп. Содан мен ойлаймын, мына қазақ азаматтары бәрімізді біз тілектеспіз қаралпақтың өз алдына мемлекет болып өз азаттығын алуына. Тағы мен ойлаймын, мына осы қазақ халқы, қазақ азаматтары осы Қарақалпақстанның азаттығын алуына қолдау білдіреді деген мен ойдамын. Бәріңізге рахмет.